Жалпы осы әлеуметтік желіде ең көп отыратын, теледидарды ең көп қарайтын олар әйелдер негізі. Сондай статистика бар. Жалпы қыз-келіншектер демекші, қыз-келіншектердің асқазанына өмір бойына 15 килограмм ерін далап түседі деген помада яғни. Егер бояуын жиі жаңалайтын болса, не өшірмей ұйықтайтын болса, тіпті көбейеді деген сөз. Сіздер өшірмей ұйықтайсыздар ғой, әлде өсі ұйықтайсыздар ма? Біз мүлдем боянбаймыз. Негізі көп боянамыз, және де ұйықтар алдында міндет түрде ол бояудың бәрін сүртіп, тазалап, солай ұйықтау керек. Бояуды көп қолданатын қыздар міндет түрде оны жақсылап жууды да дұрыс білгені дұрыс, өйткені косметиканың құрамында түрлі химиялық заттар өте көп. Бояудан дұрыс тазартылмаса, ол қоспалар адамның бетін, яғни бет терісін зақымдайды. Өйткені адамның жүзінен күніне шамамен 2,5 литр терімен май бөлінеді. Тер. Декоративті косметика немесе сыртқа әсердің салдарынан шаң-тозаңмен қосылса, тері тіпті демала алмай қалады. Арнайы құралдар тек бояуды кетірмейді, терінің липидті қабатын да зақымдап тастауы мүмкін. Сондықтан оны дұрыстап таңдай білу қажет. Бет терісіне орай бояу кетіретін құралдарды қалай таңдау керектігін келесі бейнематериалдан көрейік. Жастайынан бояуға әуес болғандар оны кетірудің өзі аса маңызды екенін айтпай-ақ біледі. Бірақ жаппай бірдей құрал қолданады. Арулардың 90% мицеллярлы су немесе косметикалық сүтті пайдаланады. Олардың құрамы мен теріге әсері қандай екені бізді тіпті алаңдатпайды. Біз оларды ең универсал құрал деп білеміз өйткені. Бұл мүлде дұрыс емес. Беттегі косметиканы бояуды кетіруге арналған құралдардың қай-қайсы болмасын бетіңізге әсер етеді. Ең бастысы зияны тимеу керек. Ол үшін маманның пікірін білгеніміз абзал. Қыздардың бет терісін әбден қарап, құрылысын, түрін зерттеген косметолог екеуінің де таңдауы дұрыс еместігін айтады. Өйткені күтім бет терісінің кемшіліктеріне сай емес. Сондықтан ол болашақта дерматологиялық ауруларға әкеп соғуы мүмкін. Құрғақ теріге және майлы теріге арналған жеке-жеке өзінің күтімі болу керек. Егер қателесіп бұл косметикалар қолданылатын болса, ол біріншіден теріге стресс әкеледі, екіншіден теріде тітіркенушілік, үшіншіден гиперемиялар болуы мүмкін. Қай құралды жөн көрсеңіз де алдымен құрамына назар аударыңыз. Әсіресе бір ретті қолданысқа арналған майлықтардың бойында консервант көп. Жиі қолданбаңыз. Ал сұйық лосьондар мен тониктердің құрамында спирт болғандықтан онымен көз айналасын сүртпеңіз. Басқа да мәселелердің алдын алу үшін бет терісіне орай құралдың қай түрін таңдаған жөн. Құрғақ теріге арналған косметикада майлы және сулы тоник, молочкаларды қолдану керек. Ал майлы терілерде бұл жерде көпіршік тәрізді мустар және тоник қолдана беруге болады. Не үшін мұз? Себебі майлы терідегі пораларды, соларды азайту мақсатында, тарылту мақсатында қолданылады. Егер де біз күтімді дұрыс жасамай, майлы теріге де құрғақ теріге арналған косметикаларды жаға беретін болсақ, онда ол екесе оның құрамы қозылады. Себебі ол жерде поралар болатын болса, ол поралар ашылып, одан ары жайылып кетеді. Майлы теріге ерекше күтім керек қашанда. Ал бояуды кетіруге арналған мұз бетке өте жеңіл тиіп, теріні зақымдамайды. Бастысы қатты ыспай, көбікті жылы сумен шайып тастаңыз. Бетіңіз теп-тегіз, түйір безеусіз болады сонда.